Сәлем, достар! Қазіргі уақытта адамды ғаламторсыз елестету мүмкін емес. Біреуді үйде немесе жұмысында монитор алдында отырғанын көрсең, екіншілер телефондарын шығып жүреді. Олар ғаламторда не талқылайды? Бүгін біздің бағдарламамыз осыны анықтап көретін болады. Менің есім Бақытжан, және мен сіздерге алдағы 10 минутта ғаламтордың апталық тынысы қандай болғанын айтып беремін. Ұлттық ойынымыздың жаңа өмірі. Астанада аударыспақтан тарихымызда тұңғыш рет Азия чемпионаты өтті. Біреуге футбол ыстық болса, бізге аударыспақ жақын. Шатырда ойнап жүрген балаларды көріп, ата-аналар шошиды, құлап қалма, түс деп уайымдайды. Ал балалар орталығының шатырында ойнап жүрген балаларды көрсеңіз, не істейсіз? 26 жасар жұмысшы жігіт би билеп, ғаламторда топ жарып, халықаралық танымалдылыққа ие болып отыр. Қазақ жігітінің биі шетелдіктерді қалай бағындырды? Атаңызға айналған атақты батырымыз Бауыржан Момышұлы көкпар, байге аударыспақ жастарды батылдыққа, ептілікке баулайтын, бұлшық етті шынықтыратын құмарлықты оятып, есеппен тәуекелге бел бұуға, тіпті өзінің ары мен атағы үшін басын өлімге тігуге дейін баратын дәстүрлі спорттық ойындар. Бұл ойындардың игілігі екендігіне ешқандай күдік болмауға тиіс деген екен. Осыған дейін ұлттық спорт ойындарының жанкүйерлері аударыспақ туралы кітап беттерінен біліп, басқалардан естісе, енді міне оны өз көзімен тамашалайтын күнге де жетіп отырмыз. Астанамызда жақында тарихымызда тұңғыш рет аударыспақтан Азия чемпионаты өтті. Құрлықтың абсолютті чемпион атағына 11 елден келген 35 палуан күресті. Жеңіс өзімізге бұйырып, аударыспақтан тұңғыш Азия чемпионы Біржан Қосалиев атанды. Аударыспақтың ережесі оңай көрінгенмен, бұл ойында бақ сынасу оңай емес. Ат үстіндегі екі палуан бір-бірін аттан құлатуға тырысады. Осыған дейін әрбір елде ойын ережелерінде өзгешеліктер болса, чемпионат кезінде аударыспақтың жалпы ережелері тұңғыш рет бекітілді. Ипподромда болып жарысты өз көзімен көргендер ол туралы Твиттерде жазып отырды. Венера Калматаева: аударыспақтан алтын құтты болсын қазақстандықтар. Көне ойындарымызды қолдайық әрқашанда. Данияр Зиябекұлы: қысқасы, спортшыларымыз мықты, бәрін аттарынан аударып жатыр. Азамат Бітан: аударыспақ чемпионатында қазақ спортшылары намысты қолдан бермей, ең алдыңғы орыннан көрініп жатыр екен. Құтты болсын. Асхат Садырбай: ұлттық спортты тек чемпионат өтетін күні дәріптеу не қажет? Оған бөлінетін қаржы болса, насихатта жыл 12 ай жүруі керек. Асхат Садырбай: Кончита туралы жазбаған адам болмады, өткенде өлеңдер шықты, ал аударыспаққа келгенде тым-тырыс. Берік Султан: Бауыржан Байбек ағамыздың белбеу тапсыру сәтінен көрініс. Ұларбек Нұрғалымұлы: қазақ даласын бүгін Біржан Қосалиев деген есім кезіп кетуі керек. Тәжікті жұлып алды. Жұлып алды. Бұл абсолюттік жекпе-жекте болды. Маржан Сұлтанбай: футболдың ережелерін ұға алмаймын, бірақ көкпар, аударыспақ ойындарын түсініп көрем. Ереже қарапайым, ойын жеңіл емес. Ұларбек Нұрғалымұлы: Біржан Қосалиев Азия және абсолюттік чемпион, ер екен. Маржан Сұлтанбай: қыздар клубтан емес, көкпардан іздеңдер мықты жігіттерді. Маржан Сұлтанбай: футбол деп тағы шулайсыңдар ма? Өзіміздің аударыспаққа келіп жанкүйер болуға жарамаған қазақтар. Ұларбек Нұрғалымұлы: қайран қазағым, еңсең енді көтеріліп келеді. Бабалардың ерліктерін елестетіп көрмегендер осы аударыспақты көрсе ғой, оянар еді қазақ рухы. Көкпарға үш рет кірген жігіттің жүрегі орнына түседі, орнығады деп еді бір көкпаршы ақсақал. Жүректері шайлықпайтын ерлер көбейсін. Балғынбек Имаш: билері найза қалам қауған ұстап, батыры ел қорғаған жау жаныштап, қазақтың қанындағы қаһармандық жан бату көкпар байге аударыспақ. Ұларбек Нұрғалымұлы: арыстандай айбынды атпал жігіт, қос шеңгелі темірдей қақпан жігіт, қалай ғана айтпайсың мақтан қылып, қарсыласын алғанда аттан жұлып. Астанадағы жеке балалар орталығының түлектері ғимараттың шатырында ойнап жүр екен. Осы жайлы ақпаратты Астана әкімдігінің сайтында бір қала тұрғыны қалдырған болатын. Оның айтуы бойынша, балалар күн астында ойнап, рубероидтан шыққан буды жұтып, олардың үстеріне көрші үйден темекі күлі мен қоқыстар түсіп жатыр екен. Мектепке дейінгі дайындық мекемесінің балаларға арналған алаңы 3-4 қабат деңгейінде орналасқан, бірақ тормен қоршалыпты. Білім беру саласын бақылау бойынша басқарма қызметкерлері осы туралы журналистерден біліп, ештеңе істей алмайтынын айтып отыр. Өйткені балаларға арналған білім беру
мекемелерінің есепке алынбайтына 3 жыл болыпты. Басқарма бастығы Қайрат Әбдібеков айтқандай, балаларға арналған орталықтар 3-ші қабат деңгейінен жоғары орналаса алмайды екен. Шенеуніктерге тексеру жүргізуге мораторий мүмкіндік бермейді. Сол себепті олар арыз прокуратураға жібереміз деп уәде етті. Дана Жанаділ. Баланы осындай балабақшаға берер алдында ата-аналары балабақшаның жағдайымен таныспайтын секілді. Сосын жала жабады. Осындай балабақшаға баламды бермеседім. Халық қалай ойлайды өзі? Талғат Серіков. Баяғыда түнге дейін ойнап үстіміз кір көңіліміз тоқ болып қайтуш едік. Бәріміз аман сау. Қазір түрмедегідей тор ішіне қамап 200 шаршы метр ішінде ойнайсың. Марат. Алпамыз балабақшасынан қашыңыз. Лейла Искандерова. Сұмдық қой мынау. Қазақ өнерге жақын халық емес пе? Белеп тұрған жұмысшы жігіттің бейнеролигі әлемді бағындырып жатыр. Ол туралы тіпті Ұлыбританияның танымал басылымдарының бірі Daily Mail газеті де жазып үлгерді. Жұрт астаналық жұмысшы Айдос Ибраев бейін YouTube-та 300 мыңнан астап рет қарап шығыпты. Қарапайым жігіттің бір күні ғаламтордағы жұлдыз болып шығатын кім біліпті? 26 жасар жұмысшы өз әріптестерінің түскі үзіліс кезінде би билеп көңіл күйлерін көтереді екен. Қазір Айдос танымалдығын пайдаланып ақша тапқысы келетін жасырмайды. Британдық газеттің мақаласының астында әртүрлі адамдар өздерінің пікірлерін қалдырыпты. Көбісі жігіттің өнеріне тәнті болыпты. Мықты екен, не деген ритм. Қазақстаннан шыққан талант. Аяқтарының қалай жұмыс істеп жатқанын қараңыздаршы. А, тоқта. Керемет, өте жақсы қимылдар. Мен де осылай билей алсам ғой. Өзіміздің жерлестерімізде жігіттің бейіне ғашық болған сияқты көрінеді. Гүлнұр Жүнісова. Маған ұнады, ритмді сезеді. Айнұр Марич. Адамдар түнгі клубтар мен неформалдарды білмейді емес, біледі. Ал жігіт болса, ауыр қара жұмыс жасап, нанын тауып, шығармашылық адамын деп кеудесін соқпайды. Кемінде оны құрметтеу керек. Татьяна Прохорова. Алға Айдос. Тимур Байдуллаев. Жарайсың. Ибрагим Байтөре. Талант құрылысшылар осылай болады. Сара Жукарбаева. Шынымен де талант екен. Татьяна. Роликтің қысқасынай, қайта-қайта көргін келеді екен. Юрий Дорохов. Не деймін, жарайсың, пысай шаңында қалды ғой. Тимур Журкашев. Жігіт күшті билейді екен, әртіс қой нағыз. Сергей Домин. Әр қашанда осылай, елімізде танылмай, Daily Mail-де аты шығып жүр. Майра Фазыл. Жігіт сүйкімді. Бүгінге осы достар, сіздермен келесі аптада қайта көрсеміз. Бағдарлама соңында аптаның ең қызықты 5 туитін ұсынамын. Сау болыңыздар. Жандос Құсайын. Әлеуметтік желіде жылы сөз жазатындарды қызыл кітапқа енгізуді ұсынамын. Өркен Кенжебек. Голливудтық фильмге алғаш саундтрек жазған Әлім Заиров режиссерді Facebook-тен тауып алып чат арқылы жазыпты. Пайдалы түсі деп айтып жүргенге. Айсәуле. Қазір әкімдер халыққа емес, блогерлерге есеп беру үшін қаттырақ дайындалатын шығар. Ерлан Карин. Қызылордалықтардың қуанғаны соншалық, әлі де WhatsApp-қа жазып жатыр. Шиелінің жігіттері испандықтарды чемпионаттан қуып шығарды деп. Руслан Желдібай. Қазақтар бір-бірімізбен айтысып, қырылысып жүргенде тәуелсіздіктен айырылып қалып жүрмейік.